жолымызды жол жүрдік, өз жүрегімізден сөйледі, сол халқымызға жаратын Алла жүрдікке, әрі бір жүрдік алқымызды шықасы өзі жалды. Раббана әбдіңіздің сағатады. Біздер келе жатырмыз, келегенге есаттаға баратырмыз. Аға, енді деген бір сұрақтар көп туындайды, комментарияда жазып жатыр. Қалай ол? Жеті қанатты періште дейді, осы туралы айтып берсеңіз. Енді жаңағы бүгінгі таратып жатырмыз ғой, жалпы үш нәрседен тұрады. Мен кеше осы өлеңді дайындап қойдым, зікірдегі берілетін үш нәрседен жаратылыстың бәрі. Сен дейді қазақта бар ғой, мен екі туып бір қалғансың ба дейді. Үш қосылып тұр ма? Барлық нәрсе, үш әлем. Міне, қатты болады, бу болады, сосын бар. Мына су түрінде. Судан көрсетіп қойғанда бүкіл жаратылыс мысалы суменен өлшенеді. Соған келіп, өйткені ол суда мұз да бар, көрініп тұр. Бу да бар, сулық сұйықтығы да бар. Оның біз мысалы темірден басқа нәрседен, мысалы ағаштың соның сондай қабілеті бар дегенді біз түсінбейміз. Ал сулық арқылы оңай түсінеміз. Ұғым ғой. Енді бүкіл нәрсенің бәрі адам атаны баста сол жаратқан кезде бірінші адам атамға ой берген. Ой деген не? Ұғым берген. Атау сөздерді үйретті де, атау сөздерді үйретті де, соған сұрат дейді. Осы сөздердің қасиетін айтып бер деп. Сол сөзде адам ата сол сөздердің бәрі қасиетін айтты. Неге? Адам ата философ болды. Ой. Яғни бәрі сөздердің ойын таныды. Берді, бойын берді. Бірақ ол енді адамға білім берді, адам білімнен бас тартты деген Құранда. Осыны ешкім шешкен жоқ та. Ой, ол мүмкін емес дейді. Өйткені неге? Білімде теріс ой. Адам атамыз теріс ойды алмады. Оны төзім таппады. Яғни теріс ойды меңгеру үшін адамда төзімділік, қазір біздің қосып жатқан мына тақуалық, шариғат осылардың бәрі исламы ең соңғы төзімділік. Енді қазақта бұл төзімділік болды, оны қажылық деді. Бірақ бізде мына намаз оқу, бес уақыт намаз оқу, осындай нәрселер болмады, тазалық. Сонан кейін мына ең соңғы пайғамбар Мұхаммед пайғамбар сол осы төзім бес уақыт намаз миқраждан алып келді ғой. Ал қалған екі аяттың алып келген ол үкімі қазақта өз болды. Екі нәрсе. Біреуі Інжілмен ақиқатпен байланысты, біреуі қазақтың ясы дейді. Сол соңғы Бақара сүренің екі аятын әл шешкен жоқ, ол қазақта тұр. Біреуі қазылық дейді, біреуі ясы дейді, біреуі ана сосын пайғамбардың бес уақыт намаз. Соған енді халықта қазір бес уақыт намазбенен бүкіл дінді сонымен өлшейтін болды да ана екі аят қалып қойды. Ата жолында осы үшеуі бар. Сондықтан әр нәрсе осы үш нәрседен пайда болады, үш негізден пайда болады. Енді бірінші мына ұғым немен болады? Ұғым санмен байланысты. Баста Алла тағала мына құдайлық өзінің сипатын жаратты да, солай жаралды да, сөйтті де мына сөзден әлем жаратты. Сөз баста бу болды, яғни ол сан болды. Сол будың сан екенін бүгінгі көкте жазылып жатыр да сандар. Көкте бу ғой, сол будан сандар жазылып жатыр. Яғни ол ұғым. Енді бар нәрсенің ұғымы қазір мына еуропалықтарда, соларда тұр. Сан. Сан оларда. Сан бізде емес. Сан сосын қазақта тұр. Бізде ана сөздің ұғымы. Яғни ұғым Европада. Өйткені олар сан арқылы білімге айналып жатыр, өлшеніп жатыр. Яғни Европада білім жоғары дамып жатыр. Ал енді оның мына таңбасы бар. Соның ұғымның таңбасы. Сол ұғымның таңбасы арабтарда тұр. Арабтар осы өзінің тілі арқылы Құран ұстап тұр. Яғни ол енді онан арабтар ол дамуға да болмайды. Сол Құран ұстап тұр, сол Құраннан тарайды. Енді оның ішкі орта болғанда. Иә, оның ұғымы енді сандық емес, жалпы ұғымы бар нәрсенің ойшылдық ой ұғымы ол қазақта тұр. Ол не? Ол Құранның үні. Құранның үні жетім дегеннің өзі сол барлық нәрсенің ұғымы. Барлық ұғымын Алла тағала жеті үнге сыйғызып қойған. Сол жеті мына до, ре, ми, фа сияқты бүкіл музыка сыйып кетеді ғой. Сол сияқты Құранның жетіне бүкіл нәрсенің ұғымы бар. Ол енді ол осы жетінің ішінде жалғыз біз қазір нені аңғарып, біз қазір сол жеті үн арқылы біз мына бір бірімізге ұғыну түсінуді ғана меңгеріп жатырмыз. Яғни шешендік бұрын айтылып кеткен жаратылыс танау деп, бірақ ол біз әлі біз жетпей жатқанбыз. Ата жол өзінің әлі орта деңгейіне жеткен, жетпей жатқан біз сол үн арқылы біз кез келген физиканы кванттық тұрғыда ұғына аламыз. Біз кез келген химияны анау шеше алмаған есептерді біз сол дәрежеде шеше аламыз.
оны мен тәжірибедің өзім өткіздім. Кезінде есеп жақсы шығардым. Айтып химиядан да хабарым болды. Құран оқығаннан кейін ана мектептің бүкіл неженін бар кітаптарын алып қайтадан оқыдым да. А, мынау мен кезінде мұғалімдер түсіндірген мен мына қалайша түсінбеппін деп. Бірақ оны терең зерттеуге маған рұқсат берген сен тек мына осы есіктерді ашасың деді. Осыны енді мен дәлдеп көрдім. Садықов Сайын деген академик кісі ғой, бүкіл Қазақстанға танымал онкологияның кітап жазып жатқан соғы. Сол кісі екеуміз қауғай сұхбаттасқан сөйлеп туған құдам отырған кезде оның өзі таңғалады. Осының бәрін біз енді зерттеп жатырмыз, сіз қаяқтан бұның бәрін білесіз дейді. Маған Құдай үйретіп жатыр, үн арқылы. Яғни ол деген сөз қазір кез келген сендердің ұрпақтарыңда бәрі бар. Біз қазақ халқы мынау қазіргі бүкіл жаратылыстың барлық құпиясын шеше аламыз да, оның кәдімгі теоремасын дәлдеп бере аламыз. Ал қалған білім сандықтан еуропалықтар оны құралға айналдырады, оны көрсетеді. Міне қазір атау жолының беретін жаңа. Енді осыны меңгеретін сандық тұрғыда діл дегеннің өзі 11 жылды сан болдырған. Сонда бүкіл ұғымды, бүкіл біздің қасиеттерді әйелдердің қанына жазады, сол қан 147 сан біздің қазақ әйелдерінде бар. Ондай әйелдер мүмкін қазақ халқында қазір мүмкін он шақты ғана болуы мүмкін. 147 бар. Бір 47-ге әлі жеткен жоқ. Біз ата жолында да мен әлі оны көре алмай жүрмін. 147 бар, ол биыл шығады. Сол 147 бар әйелдерден болашақта әлемді басқаратын ғұламалар туады. Яғни әлемдігі басқаратын ел билік бүкіл шешім шығаратын қазақ халқы болады деген. Біз әлемді қайттан аға ұлт боламыз, әлемді басқарған барлығы қазақ тілін үйренетін болады. Сонан кейін барып мына орыс тілін жоғалады. Орыс тілі бірте-бірте ана 100 жылдан кейін ба орыс тілін сөйлейтіндер аз болады. Оның бәрі орыстардың көбі қазақ сөйлейді. Бірақ осыған байланысты біздің ішімізден мына сендерді өзге ұлттың қауымынан жаратқан сияқты Алла тағала сендерді басқа өзгерте алады деген Құрандағы аяттың несі қазір осыны отырғандардың бәрін кезіндегі өмір сүрген бір ұлттың өкілісіңдер. Біреуің еврейге ұқсайсыңдар, біреуің кәріске ұқсайсыңдар, біреуің неміске ұқсайсыңдар. Неге? Сол нәсілден сендер жаралғансың, соны меңгеруге. Сондықтан мысалы қазіргі отқан кезде Нұрмұхамбеттің өзінде мен кейбір ұлттың несін танимын. Ай, осында мынау бар деп. Мына қазақтың, мына Қытай қазақтарының ішіндегі көбісі қарасаң мына Қытайға ұқсастық бар. Бірақ қарасаң онда қазақтық болмыс бар. А, еңбекқорлығы, а, осындай көп нәрсе ізденпаздығы Қытайға ұқсайды. Енді кейбір балдарды қарасаң ит жеп жүр, не жүр, қанды ит үріп жүргендердің бәрі осында кәріс сондай нелерге ұқсайды. Өйткені ол солықта болған. Ана масқапшылардың бәрінің бір ол арабтарға ұқсайды қарасаң, иә? Ол арабтар ойлы ой жоқ. Қанды шерік айтты, оның артында ғылым сан деген өлшем жоқ. Алтын жалып қалған. Қазір осы боқта болсын, осылардың бәрі не? Бәрі айналып келіп сол ұлттан пайдаланды. Біздің ел билігіміз олар мына еврей, мына Еуропадан келіп отыр. Сондықтан Еуропаны олар өздері тағады, біреу Америкаға құқыштар ана салтына. Сөйтіп біз әлемдегі барлық Еуропаның салттарын ана бүкіл әдісін жинап алды. Себебі неге? Біздің ел билеушіміз қазір отқанда оларда жете жоқ. Оларда санасыздар ғой, енді айтқанда санасыздар. Бұларда оларда ар деген, ұят деген, ұялы деген әлсіз еуропалық сияқты, бірақ оларда аларың көшірмесі бар. Ана білімге құмарлық. Назарбаев ең әлемдегі ең жоғары дәрежедегі ана білімді меңгерген, онда барлығын меңгереді және арыстан жынды аузы қан. Сондықтан ол ештеңеден қорықпайды, ол Құдайдан да қорықпайды. Егер не болса Құдайдан да қорықпай шешімдер шығарып қазақ халқын бірақ осындай да көтерді биікке, біз оны меңгере алмадық. Себебі неге? Бірлік жоқ, ауызбірлік жоқ, бір бірін қазақ ұғым жоқ болғаннан кейін біздің алланың берген берекетін төгіп шашып ысырап қылмадым. Қазіргі ешқандай осы бардың өзін біз қайттан ғана ұйымшылдықтың бірліктің меңгеретін болсақ, біз әлемдегі ең жоғары дәулетті мемлекетке айналамыз. Болмаса біз қазір қанша қосыла берсін, жер байлық мына ақша қазына келе берсін, біз бұдан қанша рухани тұрғыда болмаса төмендей береміз. Міне осы бұның бәрі қазір енді неден тұрады? Осы сан, мына үн, Құранның үні қазір қазақта, әлем қазір мына сандық тұрғыда болсын, бүкіл білімдері жазып жатыр, бізден әлдеқайда артық біледі. Ол тіптен исламды қазір бүгін шегесіне дейін білімге айналдырып жатыр. Ол кванттық тұрғыда соны жазып жатыр. Бірақ оларда не жоқ? Оларда соны түсінетін Құранның үні жоқ. Міне ең бақытты қазақ халқы. Бұның бәрінің кілті неде тұр? Ойда тұр. Енді тағы не құпия, бұны айтып ешкім не қылмайды, былай қабылдай қылмайды. Жер мен көктің арасын теріс ойлардан жараттым деген да. Кім біледі осыны? Ешкім бұны ақыл жетпейді. Бұны кезінде бірақ философтар айтып кеткен, вакуум деген. Вакуум дегеннен мен соны біраз зерттеп көрдім. Әл-Фараби атамызда ол вакуум жоқ деген.
соны бірақ айттым, ол вакуум деген теріс ой. Мысалы, біз егер де ана тұрған ыдыстың ішіндегі ауаны сорып алсақ, оның ішінде не пайда болады? Вакуум. Босқын вакуум болады. Яғни ауасыз кеңістікте онда теріс ой пайда болады. Енді сол теріс ой қайдан пайда болады? Біздің ішіміздегі мына тәндеріміз қараланады, әбден арамданады, сөйтеді де бізде мына басымызға дейін ауа жетпейді. Кислородтың оттегінің мына тазартып неғылған біздің өкпеміз соны әлсірейді де, сөйтеді де біздің ішімізде вакуумдер пайда болады. 9 вакуум бар, оның сандары бар. Негізгі вакуум, оның ішкі вакуум. Сол бос кеңістік теріс ойларға енді оған қара тартылады. Қара теріске тартылады. Минске. Сөйтеді де ол қара тайтын, қара оның ішінен қарланған деген, қара бүкіл жарықты жұтады өзіне. Қараны қабілет. Сондықтан біз қараны береміз де, сөйтеміз де салмағымыз артып өтті, қара нәсілге төменге кете береміз. Яғни қазіргі қыздарымыздың Қытайға тиіп атқан, басқа өзге ұлтқа тиіп атқандарының қазақтың төменгі нәсілге айналып тұрған шегі осы. Яғни онда қыздарымыз өсіргенде 40 үйдің ошағын әуреттің, соны оған бос кеңістік қара кірген тәрбиені біз ұмытып кеттік, ұят. Мына вакуумды толтыратын ұят. Ұятпен ғана біз вакуумнан шығамыз. Сол ұятты, қызыл қуатты біз мына ғылымды жоғалтып алдық та, енді қыздардың ішінен оның ішінен қараның бәрін жинап алып көшеден, қазір көшеден жинап алып, шаштарының бәрін қараланып жатыр, жаның басы жүреді, қиып тастайды, бағы кетеді. Осыдан бастап енді қара нәсілге біз айналып болдық. Қазіргі отырған мына ел билігіміз бар, ата жолындағының өзі қара нәсілге айналып келді. Біздің аққусын қараның қара нәсілі соған қызмет жасайды. Оларда экстрасенстік қабілеті бар, оларда қара бақтылық қабілеті бар. Халықтың ана қара қараға тартылады. Қара жаңа өзі шариғатты ұнатпайтын, тазалықты ұнатпайтындар анандай жалған батаға, жалған неге тез оңай іске ұнатпайды. Ал сендердегі, сендерге қазір осы қиындықты көбейте бастасыңдар, іштедегі ғана қараларын қарсылыққа шыға бастайды. Ал неге соншама мына кісі айта береді деп? Біз бәрі ол қазіргі біздің жасап жүрген амалдарымыздың бәрі бұрынғы ата бабалардың меңгерген, олардан да біз төменгіде тұрмыз. Бірақ біз үшін ол қиын сияқты, біздің әдет ғұрпымыз ғой. Енді ара мен осыны былтыр Қызылорда аққуларының көзінше ақ жинап алып, жинап алып айтқан кезде сонда біз қайтеміз деді да, әлі біз келесі кезеңге өтеміз деген кезде біз қайда қаламыз деп. Сенде ешқайда қалмайсың, осы дәрежені қалып қалсыңдар, бірақ сол бүкіл әлгі ішкі кеңістіктегі бос кеңістікті меңгеретін мына 147 ділдік көтерілетін біз өзге қоп құрамыз. Ол біздің арамыздан шығады. Соны не дейді оны? 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шығады дейді. Сондықтан қазір ренжімеңдер, бәрін қазір керемет біз. Қазір осы Абылай хан атаның басын көтеруге Алла тағала бізге жеңілдік береді, бірақ айтып жатыр, сендер әлі оған лайық емессіңдер. Неге? Біздің ішімізде бос кеңістік те көп, біздің ішімізде сол бос кеңістіктерді толтырмаған ана қаралар жағылмай жатырмыз да, жағып шығарылмай жатыр. Өйткені тақуалығымыз әлсіз әлі. Сосын не істейді ол? Сол қара неге айналады? Көтеріп қойыңызшы кішкене. Су ғой енді, су арқылы қорыту керек. Солардың бәрі айтты, біз суды қорыту қабілетіміз төмендей береді, сосын соның орнына бізде ана май баса бастайды. Семіз адамдардың бәрі, ана қуаттың бәрі, онда қуат бар. Соны неге айналған? Ол май айналып кеткен. 1 килограмм майды ерітетін болсаң, 1-1 литр су шығады. Қараш, майды ерітсең, ол көлемі ұлғаяды су. Осының өзінде деп тұрған ғұламалық тұрға оны ақылмен ойлағаннан, оймен үңілсек. Осының бәрі енді сонда біз не істеуіміз керек? Қазір біз денеміздегі қаран жағуымыз керек. Осы не істейміз? Қазір ана көбісі осында кірме, осында біраз аққуларда да болды. Ана жүдеп терілерің бәрі салбырап кезін шәкірттерімізде болды да. Қарасам мен де моншаға түскенде өзімнен қорқып кетемін. Концлагерден шыққан сияқты терім бәрі салбырап қалды. Сонда сол дәрежеге дейін жеткеннен кейін бір күні барды да, қарасам етім бәрі тығыздана бастады. Сосын енді құдам айтады, әңгімелесіп отыр. Әкеш қолын дейді да, алдында айтқан, құда сенікі дұрыс емес, неге дейм? Ана қаршы мынаның бәрін азапқа салып қойдым дейді да. Олар концлагерде жүрген сияқты дейді да, күнделікті бір ақ мезгіл тамақ ішеді, арасында 5 күн ашық тұру бар, солай тәрбиелеп қой шындап. Амал жоқ, айтқан істейді. Сөйтіп, бір күн айтады да, мынау дұрыс екен дейді. Неге дейді? Қаршыған еркектердің еңсесі көтеріліп қалды дейді. Неге? Ол ана құйрыққа көңіл кетіп қалған, май жанғаннан кейін көңіл орнына қайтып келді да, Абай атамын арттағы майда көңіл жүрі шақырсаң қайтып келер ме деген. Соны неме біз ана арттағы құйрықтағы
бәрінен де қой бағып, құйрық жеген қозар деген біз тәсілді аманды орындадық. Құйрықты жақтық, денедегі майды жақтық, еттің бәрі, арам еттің бәрі салынды, қайттан өз таза ет пайда болды, көкірек көтерілді, кеңіді. Ислам не? Сонда ғана ислам сынабасын. Осындай дәрежеге жету керек. Енді оның бәрін деген бе, оның екінші деңгейі тұр. Соны Яссауидан меңгерген. Менім сүйегіме деген сап-сары болды дегенде. Біз ана сары ұлтын нені. Бірақ еркек адам сары нұрды әйелсіз жіне алмайды. Ол мүмкін емес. Сондықтан сарғарын бәйбіше деген ұғым бар. Неге? Әйел адам белгілі жасқа жеткен кезде ол еркекпен қатынас тоқтау керек. Өйткені ол еркектің ұрығында қара бар. Қарамен жүктелді тоқтату керек. Сол кезде ол әйелін түсінеді. Қанша ол төсекке ықылас болып тұрса да, анаған ол болмайды. Ол белгілі мезгілде аруақтар өзі ескерткен уақытта ғана күйеуін өзі шақырады. Келіп кетесің бе депті. Қалған уақытын дереу тоқал алып берген. Өйткені тоқал деген ол тазартушы деген. Еркектің қуаты. Еркектің қуаты қуаттан ол 90-100-ге дейін тоқтамайды. Сол өзін сақтап тұрады. Өйткені біз жеген тамағымызға біз қараны меңгеруге айналғанбыз. Еркек қара, әйел сары. Сондықтан қазақта ғана бар сары деген. Сары өзек, мынау сары арқа, сары оғлан деген қазақта. Оның бәрі әйелдеріміздің дәрежесі мінекей. Әйелдер арқылы сары арқа деген өзі бұл жерде әйелдік қуат көп. Мен осы Астанаға келуімнің өзінде осында. Бұл жерден біз мына әйелдік сары қуатты сары нұрға тез жалғанамыз. Ол бастапқы негіз. Яғни ол жанның көбейтушісі. Оны Мағжан Жұмабаев та жазған. Сар дала, сар бала, тып-тыныш, үнсіздік деген өлең бар да. Бірақ осыны ақындар өздері түсінбейді. Оны біз тәптірлеуіміз керек. Осындай жағдайды сарқарым бәйбіше деген ол неге? Ол келді енді анау күйеуіндегі қуаттарды немереге жалғаушы бәйбіше болады. Егер де ол бәйбішелікті меңгермесе, ана күйеуінде немере үзіледі. Өйткені келіннің тәртібі келмейді. Сондықтан келін деген қайненің топырағынан жарылады дегенде, сонда ене деген сар топырақ болу керек. Сол сар топырақ болу, біз топырақ сипаттасы болуымыз керек. Ал біз ана боз топырақ қайналамыз еркектер. Әйелдер сар топырақ қайналу керек. Сол сар топыраққа айналу үшін міндетті түрде сарғарын бәйбішелікті меңгеру керек. Немерелер қуат қосу керек. Ол тұрған шалмен екортадағы Олдырған екі ортадағы портал болу керек. Бірақ қазір керзінше шалдарым жоқ, мен өзім туып берем дейді, әлі төсекпен өз не қалады да, ана қарғы қуатты алады да, қазір біз сондай мақты шалдар бар, небір талант, сондай талантты олар, осы қазір жендеткен алды, әйелдерін өлтіріп алды, әйелдерін бәрі көкіріп дейді, без, жатырлар қаранып кеткен кемпірлерін бәрі әжуа боп, қаңғып атқан осының бәрі еркек біздерден, өйткені біз қара қуатты оларға егіп атырмыз, бір жағынан олар әйелдер ішке анау тілі ұзын, күйеуінің бетінен алып сөйлейді, ана мынатта олар жыланға айналып жатыр, ал сосын ана нәпсіге құмарлары қаншықтанып жатыр. Міне осылай біз қазақ бір бірімізді қырып атқан, біз арабтан да бетер өзіміз балдарымыздан тағдығымыз жеп шошқа сияқты бір бірімізді өлтіріп жатырмыз. Бұның бәрі неден шығып жатыр? Осының бәрі Құранда тұр, осының бәрі біздің қазақтың дәстүрімізде тұр. Бірақ бұны түсінетін әйелдер әлі аз. Енді қарап отырсаң кеше келіп отырғанда еркек ол түсінбей отыр, неге олай деп отыр? Ол неге? Оның бәрін ана тамақпен ішінің бәрін ана бос кеңіс вакуумның бәрін арамасымен толтырып берген, оған ана Мәруан кінәлі, оған ана Баян Сұлу кінәлі. Әркім ен сендерге бастарыңа жамандық қайғы қасірет келсе оны ешкімнен көрмеңдер, оны өзімнің екі қол екі ісімнен деп көріңдер. Енді біз әйелдің шуақты қолынан тамақтан болсақ, біз еркек біз міндетті түрде төбет итке айналамыз. Ана алты жанымыз өледі, алты жанымыз өлгеннен кейін бізде бір ғана бір өзіміздің меңгерген тектіліктің дәрежесінде ғана өзіміз ана өмірді пайымдаймыз. Одан артық еркекті саған атам десең де ана кеше көрдің қанша сөз айтып жатыр, қорықпайды. Бәрібір мен осы өзімдікі дұрыс, намазымды оқымадым, не шаруам бар дейді да. Осындай қазір масқаршылардың сондай ғана ана еркектер ықпан оған серияға барып соғысып кел десең соғысып кіруге дайын, бірақ оны сен ата дәстүрің меңгер десең анау шеңберден шыға алмайды, болды. Өйткені олар арам тамақпенен осында итке айналып кеткен. Абай атамыздың айтқан күшік асырап ит еттім, ол балтырымды қанатты деп, ит жоқта шошқар өр деген осы жағдай қазір біз қазақ халқында болып жатыр. Енді басқа мемлекеттердің абай жоқ. Абай ақын, әр сөздің екі ұғымы бар. Қазір сұрашы сендерден, жан дегенің екінші ұғым қанша дейді? Қалай десең, қазір Нұрмұхамедті білмейді. Бұл білу керек, өйткені бұның мамандығы ғой, білмейсің, иә? Ақылдың екінші ұғымы қандай десең,
сен білмейсің. Бір екінші қомыз, біз үшінші, төртінші қомыз тілімізді байтуымыз керек. Міне біздің қазір тіл комитетінің кейінші кетіп баратқанын ақымақтығы сол, ақылды ешкім айта алмайды да, қайсың білесіңдер, білмейсіңдер. Ақылдың екінші ұғымы абай. Абай бол дейді. Ақылыңа еге бол дейді де, ана көрдің бе? Қазақта тұр ғой сөзді. Ай айналайын абай болсын дейді. Ақылыңды қоссай дейді ананы абай бол деген. Сондықтан мінекей бірінші абай болу керек та. Абай болмай, енді сен ана ұрықтың екінші ғым шәкәрімге келіп тұрмын деп қоздай. Сен ана ұрықтымен кіре алмайсың. Әуелі абай болу керек. Енді біздің қажырлығымыз ол шәкәрім. Міне, қажырлығымыз Яссауи. Яссы деген сөздің өзі қажырлық деген. Дін деген енді біздің арамыздан ана Бақытбайдың шығып отыр, екі діннің басынан өтті. Ешқашан дін бір мен бір қосылмайды. Бір мен бір қатарға ғана тұрады. Бір мен бір көбеймейді. Бірден бір алынбайды. Ешқандай амал өзгермейтін, осы амалдар әсер етпейтін сан ол бір. Міне Құран ұғымымен. Осы біз математикаға қосан келуіміз керек. Бір мен бір ешқашанда қосылмайды. Бір мен бір қосылмаса екі қайдан пайда болады? Ал ойлаңдаршы, есеп. Есептің неге есеп дейді? Кім біледі осыны сан? Ешқайсың білмейсіңдер. Ол не? Қазақта тұр. Ол таңба арқылы ғана келеді. Қалай не? Біз үшті екі таңбамен белгілейміз. Үш дейміз. Ол не? Үштен барып екі пайда болады деген сөз. Екі саны үштен пайда болады деп тұр қазақта. Сондықтан қазақта екі буынды алфавитпен. Оқ, ар, оз, өл, деп қойған су, бу, қосын бәрін бәрі ат дейтіні. Қазақта екі таңбалы. Біз бұрын сақтың дәуірінде екі буынмен сөйлегенбіз. Міне, буын санау деген сонан шығып тұр да. Сондықтан біз мына екі ұғым қазір тұрған оп, еф, ин дегеннің өзі біздің атымызда кектігімізді білдіреді мінекей. Біз орыстан осыны тартып алуымыз керек. Анау отырған орын жоқ, үйінде қостардың бәрі қорқақтар. Бұлардың бәрі ішінде ана шесі жоқ. Бұлар сатқындар, опасыздар деп қабылдану керек. Өйткені неге? Бұлар орыстың алдында бізді еңкеюге қызмет жасады. Ана латын таңбасын деп айтқандарымыз Назарбаевтан бастап қазақтың мына ар біліне опасыз жасағандар. Қазір осыны ашықтан айту керек. Ана оп болу керек, еп болу керек. Әлем оп, еп деген кезде ол қазақ деп түсіну керек. Өйткені ол екі буын қазақта ғана болған деп. Ертең орыстардың өзі соны айтады. Сондықтан аттарыңды алыптаңдар деген соған келу керек. Айта берсем мен кете беремін бе ол әрі қарай? Бірден бірден әрі қарай.